Сәлеметсіздер ме кішкентай бүлдіршіндер. Балалар әдебиеті бөліміне келіп түскен жаңа оқулықпен танысыңыздар. Тойқұмар тасбақа. Жан жануарлар мен аң құстардың тіршілігі адамдардың өміріне ұқсас болып келеді. Жабайы аңдар қыстан аман шығу үшін жаз бойы дайындық жүргізеді. Құстардың көбі жылы жаққа ұшып кетеді. Аң құстар да бірлесе әрекет етеді. Бір-біріне сый құрмет көрсетеді. Өздеріне ұсынылған ертегіде осы жайларды ормандағы оқиға арқылы баяндап өттік. Көре білсек, табиғаттан үйренетініміз, алатын үлгіміз аз емес екен.